Salamatsızlar kurmetli okuşlar. 4-6 hesap 9 sınıf geometri. Atamura basbasa. Sekiz centerlik burçlar verilgen. Jene radiusu verilgen. Şengberdin. Osa centerlik burçlarla sekiz keletin doğan uzunluğunu tabu berek. Okuluktamdan de formula verilgen. Alfa centerlik burçka sekiz keletin el doğanın uzunluğunu tabu formulası. Osa орын орнына қойып есептеп тапсақ болады. 4-ші есебін шығарып көрейін. 3-тен 2π радианмен берілген бұны градусқа айналдырып алайық. Формула арқылы да π-ден 180-ге көбейтсек те болады. Болмаса π-ді 180 градус деп ойласақ болады. 180 3-пен қысқарады. 60, 60-ды 2-ге көбейтеміз. 120 градусқа тең болады. Енді орын орнына қояйық. Формулаға L тең болады. P R'ımız bizde 15 градусқа 15-ке тең. Көбейт 15. Бөлшектің сызығы. Альфамыз бізде 120-ға тең болды. R 120 градус. Бөлімінде 180. 120 мен 180-ді қысқартайық. 60-қа қысқарады, 3 қалады, 2 қалады. P 15 3'ten 2 көбейту 15 пен 3'ті қысқартсақ болады тағы 3'ке 1 5 демек бізде 5'ті көбейтем 10 болады 10 пи демек 3'ten 2 пи центрлік бұрышына бізде 10 пи ұзындық сәйкес келеді тоған ұзындығы. Жауабын жазайық. Жауабы бізде соның ел тоған ұзындығы 120 градусқа сәйкес келетін 11-ге тең екен. Тыңдағандарыңызға рахмет. Қалған есептерін өздеріңіз шығара алады деп сенеміз. Және мына 3-ші есепті 5-тен π-ді градусқа айналдырып алып шығарған дұрыс. Сау болыңыздар.